Ливия жағалауында мигранттар мінген кеме апатқа ұшырап, 10 адам қаза тапты. Құрбан болғандардың көбісі әйелдер. 100-ден астам жолаушыны Италияның жағалау күзеті ажалдан арашалап қалды. Құтқарушылар апат орнына жеткен кезде кеме жартылай суға батып бара жатқан еді. Биыл Италияға жерорта теңіз арқылы Африка мен таяу шығыс елдерінен 64 мыңнан аса мигрант келген, ал 2,5 мың босқын жолда қаза тапқан.